Баршаңызға сәлем, сіздермен дәрігер Дина Мұқатай. Бүгінгі тақырыпта сізді 2 есе тез қартайтатын, бетке әжім түсіретін, күнделікті өмірде тұтынатын 5 тағам жайында айтатын боламын. Берілетін ақпарат сіз үшін өте пайдалы, сондықтан видеоны соңына дейін көріңіз. Жас ұлғая келе адамдарда әжім пайда болады. Біреулерде ерте пайда болса, біреулерде аса қатты байқалмайды. Бұның себебі адам ағзасындағы коллагенмен тікелей байланысты. Коллаген дегеніміз бұл ақуыз, ол терінің, сүйектің, бұлшықеттің, буынның саулығына жауап береді. Жас ұлғайған сайын ағзада коллаген өндірісі баяулайды және ең алдымен оның жетіспеушілігі сыртқы келбетке әсер етеді. Жалпы ағзада коллагеннің жеткілікті мөлшері бірден көрінеді. Ол ең алдымен шаштың күйіне әсер етеді. Олар қалың және жылтыр болады. Сонымен қатар тері серпімділікке ие болып, әжімдердің тереңдігі азаяды. Терінің әдемілігі мен саулығына жауап беретін коллагеннің ағзада азаюына бірнеше факторлар әсер етеді. Яғни кейбір тағамдар ағзада коллаген өндірісін арттырса, кейбірі қартаю процесін жылдамдатады. Солардың бірі қантты шамадан тыс тұтыну. Яғни қант терінің ерте қартаюына әсер етеді. Себебі қант терінің жастығын сақтап тұратын коллагенге жабысып, оның структурасын бұзады. Бұл процесс гликация деп аталады. Жалпы қант химиялық фруктоза мен химиялық глюкозаның қосындысынан құралған химиялық порошок. Кәдімгі үйде киім жуатын порошоктардай химиялық қоспа. Біздің жасушаларымыз үшін оның ешқандай да биологиялық пайдасы жоқ. Сондықтан бүгіннен бастап қантты қойып, оны жемістер мен түрлі жаңғақтармен алмастырыңыз. Қанттан бас тартсаңыз, көп уақыт өтпей теріңізден оң нәтиже байқайтын боласыз. Келесі кезекте фастфуд өнімдері. Олардың құрамында трансмайлар өте көп. Бұл майлар қандағы холестерин деңгейін жоғарылатып, артерияларды бітейді. Сол себепті тері ерте қартаятын болады. Фастфудтарға жататын бургердегі еттер, наггетсы, крылышкедегі еттерге арнайы фермаларда өсіретін малдардың етін алып жасайды. Және де малдарды жеммен емес, антибиотикпен семіртеді. Егер де антибиотикке байытылған еттерді жесеңіз, ол семіздікке алып келеді. ақш-та ұлттық тамаққа айналған фастфуд өнімдерінен әрбір 3-ші балада семіздік. Сондықтан ешқандай консервантсыз үй жағдайында жасалған етті тұтынған жөн. Келесі кезекте өңделген еттер, яғни шұжық, колбаса, сосиски сияқты өнімдер. Олардың құрамына бұзылып кетпей ұзақ сақталуы үшін консерванттар қосады. Шұжықтың құрамындағы сульфат пен нитрат теріні құрғатып, коллагенді әлсіретеді. Нәтижесінде ағзаның қартаю процесін жылдамдатады. Сол себепті өңделмеген етті таңдаңыз. Әжімнің ерте түсуіне әсер ететін келесі бір себеп – кофені көп мөлшерде тұтыну. Жалпы кофе ағзаны қышқылдандырады. Ағзаның сусыздануының нәтижесінде тері құрғап, өзінің тегістігін, серпімділігін жоғалтып, түсі өзгереді. Жалпы ағзада сұйықтықтың жетіспеуі ең алдымен көз айналасындағы теріге әсер етеді. Ұсақ әжімдердің пайда болуына себепші болады. Сондықтан кофені көк шаймен алмастырыңыз. Сонымен қатар алкогольді өнімдер де терінің ерте қартаюына әсерін береді. Себебі алкоголь ағзаның сусыздануына, терінің саулығына жауап беретін А дәруменінің шайылып кетуіне әсер етеді. Бұл өз кезегінде терінің қызаруына, ісінуіне, коллагеннің азайып, терінің әжімденуіне алып келеді. Қартаю процесін арттыратын келесі бір фактор – ол темекі шегу. Себебі темекідегі никотин және басқа химиялық заттар терінің саулығын сақтап тұрған коллагенді бұзады. Нәтижесінде терінің қалпына келуі нашарлап, әжімдер пайда болады. Өздеріңіз де байқаған боларсыздар, темекі шегетін, алкоголь қабылдайтын адамдарда қартаю процесі ерте іске қосылады. Әжімдердің әлдеқайда ерте түсуіне келесі бір себеп – күн сәулесінің шамадан тыс әсері. Ультракүлгін сәуле ағзаның коллаген өндіруін төмендетеді. Бұл терінің тез қартаюына, қартаю дақтарының пайда болуына және серпімділіктің жоғалуына алып келеді. Сол себепті күннен қорғайтын арнайы кремдерді қолданып, мейлінше шамадан тыс күннің көзінде жүрмеңіз. Қартаю процесін жылдамдататын келесі бір себеп – сапалы ұйқының болмауы. Ұйқы кезінде дене зақымдалған жасушаларды белсенді түрде қалпына келтіреді, коллагенді түзеді.
Ұйқының болмауы бұл процестердің қарқындылығын төмендетеді және де стресстік гормон кортизол деңгейінің жоғарылауына алып келеді. Ал кортизол қандағы қант деңгейін арттырады. Бұл өз кезегінде қартаю процесін тездетеді. Бет терісінің әдемілігін сақтауда алоэ гүлінің маңызы өте зор. Ол терідегі коллаген өндірісін арттырып, терінің серпімділігі мен бет терісінің жұмсақ болуына жауап береді. Күнделікті таңертең және кешкісін алоэ гүлінің бір жапырағын кесіп алып, ортасынан ашып, сөлін бетіңізге жағып отырсаңыз, бет терісі жұмсарып, бағындана түседі. Дененің жалпы денсаулығы мен жастығын сақтауда коллагеннің маңызы өте зор. Сол үшін күнделікті рационға коллагенге бай өнімдерді қосу қажет. Ал коллагеннің қайнар көзі сиырдың, қойдың сүйектерінен жасалған сүйек сорпасы болып табылады. Сонымен қатар ағзада коллагеннің өндірілуін күшейтетін қоректік заттарға ет, жұмыртқа, холодец, теңіз өнімдері, желатин, балық өнімдері жатады. Қорытындылай келе, салауатты өмір салтын сақтау, дұрыс тамақтану, өмір сапасын едәуір жақсартады. Сіздермен болған дәрігер Дина Мұқатай. Берілген ақпарат сіздерге пайдалы болса, видеоға лайк басып, каналға тіркеліп алыңыздар. Алдағы уақытта көптеген пайдалы ақпараттармен бөлісетін боламын. Келесі видеоны шығарылымында көріскенше сау болыңыз.